Мұражай ұжымы суреттің сақталуына аса мән береді. Дегенмен, картина тасымалдау кезінде немесе табиғи жолмен бүлінуі мүмкін. Зақымданған суретті қайта өңдеу жауапты іс. Аслан Дүйсенғалиев бір жарым жылдай бұл қызметті атқарып келеді. Айтуынша, бір ғана суреттің өзі үлкен тарих. Сондықтан оларды келешек ұрпаққа жеткізу маңызды. Сурет маған келген кезде ең бірінші зақымданған жерін анықтаймыз, кейін суретке түсіріп талдау жасаймыз. Оның қандай әдіспен, қандай материалмен жасалғанын зерттейміз. Содан соң суретпен жасалған жұмыс бойынша паспорт толтырылады. Көбінесе суреттер механикалық тұрғыдан зақымданады. Тасымалдау кезінде зақымданып, бояулардың түсуіне алып келеді. Оған аса мән берген жөн, осындай зақымдарды болдырмай, құндылықты ұрпақтан ұрпаққа жеткізуді жауапкершілікке алу қажет. Мұражайға келушілердің саны артқан, көбінесе мектеп оқушылары үлкен қызығушылықпен келеді. Жалпы музейде 9 зал бар. Залда әртүрлі бағыттағы сан қилы туындылар орын алды. Қордағы ең көне сурет 1948 жылы салынған. Ол Николай Максимовтың соғыстан кейінгі видеоэссе картинасы. Сондай-ақ қылқалам өнерінің негізін қалаушы Әбілхан Қастеевтің суреті де келушілерді тамсандырып, терең ойға салады. Әбілхан Қастеевтің дүние келгеніне 120 жыл ғой. Соған байланысы облыстарда, республикамызда көптеген жақсы-жақсы шаралар өтіп атыр. Биылғы жылы бізде Атырауымызда осы музейде Қастеев ізімен атты онлайн үлкен шара өтеді. Оған банағы біздер қазіргі күні картиналарын, кісілердің салған суреттерін, яғни соның бәрін жинап, соған дайындалу үстіндеміз. Жас суретшілерге, балаларға арналған студия бар, сонда оқушылар оқиды, сонда оқушылар да келіп көріп жатады. Қазіргі уақытта бізге лагердің балалары келіп, жазға демалыс лагерлерінің балалары келіп көріп, жақсы көңіл күймен кетіп жатыр. Биыл мұражай қорына 19 сурет қабылданды. Оның 16-сы жақында өткен көрме байқауға қатысқан суретшілердің туындысы. Алдағы уақытта мұражай қорын әлі де толықтырмақшы. Лаура Кесметова, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.